90 мың халқы бар Жезқазған қаласының кейінгі жылдары еңсесі көтеріліп келеді. Өткен жылы өңірде кешенді дамыту жоспары бекіген еді. Жобаға сәйкес алдағы 5 жылда ауқымды істер атқарылмақ. Бұған қоса өндірісті шаһар моноқалаларды дамыту бағдарламасына кіріп отыр. Оған бюджеттен 334 миллион теңге бөлінген. Қаражат толыққанды игеріле бастады. Кейінгі бірер айдың ішінде балаларға арналған 18 аулалық ойын алаңдары ашылып, тас жолдар жөнделді. Оған жаңағы орталық көшелерді жарықтандыру, балалар алаңын орнату, алаңдарын және қоқыс полигонын абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Барлық жұмыстар осы қараша айының аяғына дейін аяқталуға тиіс.